Хромтау ауданына алдап алып кетіп жұмысқа жеккен екі әйелді ақтөбелік полицейлер құлдықтан құтқарды. 29 және 44 жастағы ауыл тұрғындарын жеке шаруа қожалығында жарты жыл бойы аяусыз ауыр бейнетке салған. Екі адамды еріксіз күштеп ұстаған ер адам қазір уақытша тергеу изоляторында отыр. Бәлім болғандай ол темір жол станциясында басшылық қызмет атқарған. Қазір оның үстінен адам саудасы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жедел іздестіру шаралары барысында осы қылмысты жасады деген күдікпен 23 жастағы Хромтау ауданының беделді азаматы ұсталды. Қазіргі кезде осы жағдай бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 128 бабы 2-ші тармағы бойынша сот алды тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті Хромтау ауданының уақытша ұстау изоляторына қамалды, қазір тергеу амалдары жалғасуда.